Ғылым мен бизнесті біріктіру арқылы қалай табыс табуға болады? Бүгін осы тақырыпқа қатысты арнайы форум өтті. Ғылым қоры биыл еліміз бойынша жалпы құны 15 миллиард теңге болатын 150-ден астам жобаны қаржыландырған. Көрмеде грант егерлері өзінің іске асқан жобаларының нәтижесін көпшілік назарына ұсынды. Осыдан 2 жыл бұрын грантқа ие болған жобалар қазір табыс табуға кіріскен. Жалпы бұл форум ғылым мен бизнес өкілдері үшін диалог алаңы дейді ұйымдастырушылар. Бас қосу барысында болашақ стартап атты жас ғалымдардың байқауы да өтті. Осы жерде 46 жоба өзінің өнімдерін әкеп таныстыруда. Сонымен қатар халықаралық форум ол ғылым мен бизнесті ұштастыруға бір үлесін қосады деген үміттеміз.